Арман Бердалин. Арақ пен қазақ. Бұл арақты ішіп еді қай бабаң, ішпек түгіл аузында шаймаған. Алла бізге арам деді арақты, зияны көп болғаннан соң пайдалы. Арақ деген наннан қымбат ас болып, төрек ұқсап төрде тұрар бас болып. Бабаларың сұрағанға су берген, балаларың у беріп жүр қас болып. Бұл күндері ішіп жүрген арағың, бір күндері төгіледі жас болып. Ертеңді ойламайсың, есіріп мәз боласың, бүгін жүрсең мас болып. Түзде ойнап жүргеніңнен не пайда, үйде қатын, балаң жатса аш болып. Арақ сіңіп, арамданды қодеңең, кірі кетпес жусандағы суменең. Пәк қазақтың ақ ниеті жойылып, жоқ боп кетті көкке ұшып буменең. Аз да болса, қуанышқа кеңелсең, айналаңнан сөз естейсің жу деген. Содан кейін дүйімелді шақырып, тойғаныңша той жасайсың, бұл неден? Осылайша, туысың мен досыңды жиып алып құрметтейсің уменен. Арақ үшін азапқа да шыдаймыз, бұрын соңды жасама бек бұлай біз. Біреу тойды арақ қоймай өткізсе, шық бермейтін шығайбай деп сынаймыз. Қолымызға арақ ұстап, я Алла, ұл қызымды бақыт ет деп сұраймыз. Ұл қызымыз бақытсыз боп кетсегер, саған Құдай не жаздым деп жылаймыз. Екі жасты сылтау қылып есіріп, тост айтатын той жасаймыз бір ай біз. Арақпенен санаң бір күн сарқылып, түзу жерден тік жүр алмай құлаймыз. Дастарханға егер арақ құймасам, Құдам ертең не дейді деп шулаймыз. Ағыл тегіл арақ құйып ақыры, Құдай емес, Құдамызға ұнаймыз. Арақ сені абыройдан айырар, мың сауабың бір тамшымен жойылар. Арақ ішіп қартың жүрсе қарқылдап, жастарыңның бетін кімдер қайырар. 70-сінде ішіп алып 100 грамм, жас жігіттен мықтымын деп жайылар. Бата беріп тойдан кейін тойбап, аяғында сол үшін деп қайырар. Қызың қызыл, ұлың жүрсе ақ ішіп, бір-ақ күнде бастан кетер бағышып. Ей деп ақыл айтар атанаң жоқ, қайта бірге арақ ішер қақсып. Әкесімен ұлы ішіп керсер, екінші күн көз көгеріп жақсып. Жастықпенен ішімдікке құмартып, бастықпенен кісі өлтіріп қан ішіп. Күнде күнә жаса бұл қазақ, тозақ шаққа бара жатыр жарсып. Ақ арақтан бір босамай кесеміз, әркімдерге кетіп жатыр есеміз. Бар өмірің бұлдыр бірдеңе, жын соққандай беймәлім күй кешеміз. Сол арақтың емес беді кесірі, үйде тұрып бала тапты неше қыз. Бірақ біздер қалай арақ ішпейміз, күнде мас боп жүрсе әке шешеміз. Айналайын, ақылы бар ағайын, ұлтың менен ұрпақ қамын жесеңіз. Алдыменен өзің ішпе арақты, балам ертең адам болсын десеңіз. Арақ қай адамды бай қылған, талайларды түзу жолдан тайдырған.
Қайран жұртым қайда барып тоқтар деп, Құнанбайдың баласы да қайғырған. Арақ ішсең, кімге сыйлы боласың? Мас адамның құны төмен маймылдан. Ішіп алып, ісі бөлсең, ұл қызым, өлігіңді тауып алар қайғырдан. Уағыз айтсам, қалжың сөз деп сенбейсің. Өлгеннен соң көрерміз деп өрлейсің. О дүниеде азап бар деп ескертсем, онда барып келіп пең деп тергейсің. Бар ақшаңды жұмсап арақ сыраға, қайыршыға 5 тиын да бермейсің. Осы арақ ауруыма емдейсің, денсаулыққа зияны оның кемдейсің. Бұл арағың жасалады бидайдан, сондықтан да нан мен құны теңдейсің. Тірлігінде мұның бәрін ойламай, тегін жатқан мол сауапты термейсің. Ішіп жүріп, өлім барын ескермей, жетпес жерге қылышыңды сермейсің. Бірге жүрген туысың мен досыңды өліп қалса, қимасаң да жерлейсің. Сонда дағы өлім жайын ойламай, түсінбейсің, күтеді алдан нендейсің. Күнің жетсе, сен де бір күн өлерсің. Ажалыңды күрессең де женбейсің. Мәңкүр-нүңкүр Раббың кім деп сұраса, сөз таба алмай, сонда сасып терлейсің. Қалған күнің өтіп қайғы азаппен, жәннат баққа жыласаң да енбейсің. Ішкен әрбір тамшың от боп күйдірсе, неге ит боп жаралмадым мен дейсің. Өлгеннен соң өкінгеннен пайда жоқ. Бұл өмірге қайта айналып келмейсің. Өр басыңның төмендетіп бағасын, жұлқыласып жұрттың жыртып жағасын, арақ деген туғанынан бездіріп, алыстатар ағайынның арасын. Осы арақ әйдегізіп әкеге, інісіне ұрғызады ағасын. Қаншам адам кесірінен арақтың, ұрып соғып әкесі мен анасын. Қартайғанда сүйреп қарттар үйіне қайырылып көрсетпейді қарасын. Байқұс ана қанша итті көрсе де сағынады өзі туған баласын. Күтіп жүрер, балам келіп қалар деп, құлыным деп жасырады налсын. Тым құрыса немересін сүйе алмай, жүрегінің жазалмай жүр жарасын. Ана сүтін айырбастап араққа, қайран қазақ қайда кетіп